Құрметті көрермендер, талантымен танылған тұлға Фариза Оңғарсынова атты жобамды қабыл алыңыздар. Фариза Оңғарсынова биік рухтың ақыны болды. Ол жаны сүйгенді, сүйсінгенін, түйсінгенін, көңілі қалағанын жазды. Оның отты жырлары ұлттың қуанышы да, жұбанышы да болды. Қазақ ақыны, халық жазушысы, журналист, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бірінші және екінші шақырылымдарының депутаты Фариза Оңғарсынқызы Оңғарсынова 1939 жылы 25 желтоқсанда Гурьев, қазіргі Атырау облысы, Новобогат ауданына қарасты Манаш ауылында туған. Әкесі Иманғалиев Оңғарсын, анасы Иманғалиева Қалима, ұлдары Анвар, Алмас, келіндері Анар, Аида, немерелері Анея, Алан, Анита, Ахметжан, Асылан, Алсу. Мың 1961 жылы Гурьев мемлекеттік педагогикалық институтының тіл әдебиет факультетін бітіріп, Балықшы ауданының Еркін қала, Октябрьдің 40 жылдығы қазақ орта мектептерінде мұғалім болып жұмыс істеген. 1970-1978 жылдары Республикалық Қазақстан пионері, қазіргі Ұлан журналының бас редакторы, 1978-2000 жылдары Пионер, қазіргі Ақжелкен журналының бас редакторы болып істеді. Алғашқы өлеңдері баспасөз беттерінде 1958 жылдан бастап шыққан. Әр жылдары 20-дан астам өлеңдер жинақтары, очерктері, таңдамалы шығармалары, біздің Камшат повесі, аудармалары, жазушы, жалын, Молодая гвардия баспаларынан жарық көрді. 1967 жылы «Бұлбұл деген атпен тұңғыш жыр» кітабы жарық көрді. 1984 жылы «Үйім менің отаным», Маңғыстау монологтары, «Революция және мен» өлеңдері топтамалары үшін Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. Орыс, туысқан республикалар ақындарының, Чили ақыны Неруданың жырларын, кейбір драмалық шығармаларды қазақ тіліне аударған. Фариза Оңғарсынова ешкімге ұқсамайтын дара талантымен танылды. Фариза Оңғарсынова біздің заманымыздың биік үлгідегі ақыны болып қалды. Қазақтың өр мінезді, асқақ рухты ақын қызы Фариза Оңғарсынованың жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады.